Бүгін Алматыда атышулы сот процесіне соңғы нүкте қойылды. Ланкестік топтың мүшесі деп танылған Саян Хайыровқа үкім кесілді. Бұл отырысқа тілшіміз Диас Нұрақында қатысқан болатын. Диас, Саян Хайыровқа қандай жаза тағайындалды? Рахмет, әріптестер. Ле Алатауы ұлттық паркінде болған қандықырғынға қатысы бар деп айыпталған ланкестік топтың мүшесі Саян Хайыров бүгін 11 жылға бас бостандығынан айырылды. 20 күнге созылған сот мәжілісінде оған тағылған айыптардың барлығы дәлелденген. Атап айтқанда, қылмыскердің адам ұрлағаны, қару-жарақ сақтағаны, қолдан жарылғыш зат жасап, мемлекеттік шекараны бірнеше мәрте заңсыз кесіп өткен анықталған. Сондықтан сот шешімімен Саян Хайыровтың дүние мүлкі тәркіленіп, жазасын қатаң тәртіптегі түзеу колониясында өтейтін болды. Қазақстан Республикасы Қылмыс кодексінің 13-ші бабы 2-ші бөлігі Б тармағына сәйкес Хайыров Саян Мақсұтұлының әрекетінде қылмыстың қауіпті қайталануы танылсын. Хайыров Саян Мақсұтұлының бас шарасы қамауда өзгеріссіз қалдырылсын. Жаза өтеу мерзімі 16.05 2013 жылдан бастап саналсын. Диас, мемлекеттік айыптаушы оны 12 жылға бас бостандығынан айыруды сұрап еді. Жалпы күдікті кінәсін мойындады ма? Иә, бүгін судья оған бір жыл жеңілдік жасады. Сотталушының өзі болса кінәсін толық мойындаудан бас тартып отыр. Сондықтан сүттен ақ суда таза екенім бір Аллаға аян дейді. Иншаллах, наивысший судья Аллах, иншаллах. Бірақ бүгінгі сот отырысына оның адвокаты қатысқан жоқ. Сондықтан айыпталушы тараптың апелляциялық алқаға жүгінуі әбден мүмкін. Естеріңізге салайық, Саян Хайыровқа Іле Алатауы ұлттық паркінде болған қанды қырғыннан кейін іздеу жарияланған болатын. Ал сотталушының өзі кейін қырғыз елінде қолға түскен болатын. Ал оның екінші сыбайласы Заурбек Ботабаев әлі күнге құзырлы орындардан бой тасалап жүр. Менде бар ақпарат осы. Студия. Рахмет, Диас.